Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун баалуу жолдошлор. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз ийгиликтин жолунда деп аталган биздин радиоберүүбүздү. Karasha Şirkeş Respublikası'nın profsoyuzlarının tarihi, yurtumuzun tarihimen tar baylanıslı 1922 yıldan 6 iyulunda VCSP'den Kubala Kuntuvar Bürosu'nun yılısında 1886 yılda tuğan Patşalık askerinde unter ofiser bolıp kizmet kılgan Piotr Petrovski arkalı Karasha Şirkeş organizasyasının ayırım bir otan kepte belgilengenler. Süytüp akşa mallarıman жесленип организация аракетле паслаган бас дегенде сопраптын бюросу түзүлгөн онда 5 адам кирген Петровский, Лапин, Кацевич, Сахилов, Забродский олар 3 айга аракетлеу планын түзгөндөр, кесиптик курсларын уйламага эсеп салганнар, Улатыл кавга жылларында Карашай Ширкеш жеринин профсоюзлары кулукчуларынын фронтка керек затларды иштеп чыгаруулары боюнча баштауларын өрлөндүрүүгө парлаганнар. Кавгадан соңгу жылларда профсоюз организацияларынын аракетлигинин бас орнун халк хозяйствосун янландыруу эм өрлөндүрүү боюнча 5 жылдык планды толтурууда эм артырууда өрлөндүрүү чыкты. 1957 жылда Ставрополь крайынын түзүлүшүндө бирлештирилген Караша Ширкеш автономлуу область уюмдалган. Сонун байланышта Сопров Караша Ширкеш облусу Сопровка 1991 жылда Караша Ширкеш Şirkeş Respublikalık Profsoyuzlar Sovetinde 2001 yılda Karasha Şirkeş Respublikalık Profsoyuzlar Organizasyası'n bir güne türlendirilgen. 2005 yılının 28 oktyabrından alıp organizasyada Raisa Kılıçkereyevna Aybazova yetekşileydi. Alıgı künge bir güge 40 mıngdan artık adam kiredi. Onun tüzülüsünde 10 tarmak organizasyası tanaladı. Kan yerde kart keşudun kırından kodum erekte Nogay elde bu yerde ajıgala bolgan Askar taudu siyentip ak meşet durgan Kart keşu, kart keşu, aytpa onu kerek bul. Sen bilesin, körgesin, yas Thank you.
Böyle yıldızlar söyle tınlağınız Zoya Kereytova Şutukova'dan Asığınız yaşamağa degen yatlağın. Tıkıldaydı sət toqtap tınşaymay. Ər taqiqağa ömürlükke ketedi. Taqiqadan aylar yıllar yiyilip, vaqıt kelse adem dünyadan keşedi. Sonun üşün asığınız insanlar, yaşar üşün bu dünyada zauqlanıp, tınışlanıp, şişekeden yal alıp, Ertenek şaqta yalan ayak yer basıp, zaman bardı asığını süymege, süygönündü yöye yaqtay tap erten, süyümlük pen sız karanız közlerge, kıyısına kok denizdin kırgendey. Süyü sözler kızganmanız aytpağa, zaman ale kelgen yok tep oylanıp, uyalmanız birge yaşau kurganda, yılı sözler bir-birine kovaytıp, asınız iyilikler etpege, ışkı dünyan bolsın yarık tısmıday, sol zamanda sen bolarsın malekte, tögörekke sәуле tögüp tap ayday, bolsan alal em yarkıldak teñine, al sudırlık, aylejilik bilmesen, Ata ana sıyın kokke köterip, razılığın sen olardın estsen. Ömür bolar sende tätli em uzak, aşık bolar yürür yolun dünyada. Vaqıt yetip eger ketsen yaşaudan, yürgün yerde ornın senin bos kalsa, yokluğundı daim aytıp durarlar.
Еркен халқ ауылы біздің Ноғай ауылларының ішінде ең де татым, құлық сүйер ауылларының бірісі десек, яңылыс айтпаймыз демеге боламыз. Бұл ауыл өзлерінің яс яуқа яшаушылары мен даңқылар. Бәрі істі де мұнда бірге ілескепте бітірмеге шалысадылар. Ауылда өзінің мектебі, балалар бауы, администрация бөлігі ялытлы істерін толық кепте бажарадылар. Озған өмірдің 80-ші жылдарында құрылған су яға бетте орналасқан мешіт бүгінгі күнде толысынша талапламайды. Ол аңламлы. Неге десеңіз, 80-ші жылдарда дін әрекетіне яс яуқаның көбісі икон ес етпегендер. Абуңғы күнде яс яуқа дінге икон ес беріп, бек ауаслы боладылар, мешітке келмеге асығадылар. Аллаға шүкір. Өкінішке кішкей мешіт бәрі келген әдемлерді бір ұйысқа алмайды. Меканның тарлығынан, бөлмелердің жоқлығынан. Сол мәнеден себеп, ауылшылар бір ойға келіп, яңы бұ заманға талап айтаған мешіт салмаға тоқтастылар. Бүгінгі күнде Хайрыл Сәтке Еркін Халқ ауылының ортасында орналасқан яңы мешіт икон құрылысын баслаған. Мешіттің құрушылары олар бұл ауылдың қайратлы тастың суын шығаратаған ясыларымыз әрекеттілейділер. Меканның фундаменті бұл күнділерді игі кесекке көтерілген. Яңы мешіттің құрылысы ақында мешітті құрмаға кімлер ярдамласатаға ақында бізбен хабарласады Еркін Халқ ауылының имамы Марат Әлі Бадраков. Құрылысы ақында ол бұлай дейді. Ауызу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Уассалату уассаламу аля расулина Мухаммадин. Бұны Аллах айтса, біз міне яңы мешіттің астына келеміз. Өзіңізді ескен болырсыңыз, ауылда яңы мешіт салынады деп. Бізде Еліншіктің ягасында, судың ягасында өзіміздің кішкей мешітіміз бар. Бұрыннан берді қартылар бір 87-88 жылда оны салған еді қартылар. Аманда жылдан жылға ямағат қосыла береді. Ямағат қосылады. Біз сол мешітке сыймай басладық. Екі икон байрам бар бізде. Ораза байрам, құрман байрам. Сол байрамға айтпаға ямағат кесе, яда екі кесек болып, кесек-кесек болып намаз қылма керек болатанады. Яда яртымыз да қазани бар. Соның ішіне кіріп, ана бір яртсы қылатанады. Соның себеп сыймай басладық. Ораза құтылғаннан соң бізде 2-ші майда ораза құтылды, ораза байрам болды. Ораза байрамнан соң бір 5-ші майда біз жиын еттік. Қысқаяқлылардың өзін абде салатан ері болақ, өзін намаз қылатан ерлері болақ. Әлбетте мынадай айлақ бек икон даңқлы мешіт салмағы ол 1-2 күннің ішінде болатаған заттуы. Мына күннің ісі уақытында қарамай ауылдың шынты яслары өз ісілерін яуаплыша бардырмаға қарайдылар. Сонадай яслардың бірісі ол Найманов Роберт болады. Хабарласуымызда өзі деп хабар айтады. Атым Найманов Роберт Альбертович. Ауылдың яшайтанымын мында. Хайрыл Сәтке мешітті басладық, альхамдулилля. 20-20-ға құлық барады, игі де барады құлығымыз. Құрушыдың тамақ азықларына да ауылдың қысқаяқлары, Ноғайдың бөртінкі шайынан басқа ақыр түрлі зияпетлер де әзірлемеге үлгіреділер. Құлықшыларға бүгінгі үйлі асларын әзірлеуші ол Эмина Катаганова. Мешіт құрылысы ақында, құрушылардың істері ақында Эмине өзі деп хабар айтады. Біздің кішкей ауылымызда, Еркен Халқ ауылымызда мешіт салып басланар, ясауқалар. Соға көтірі ауыл халқымыз сүйініп, солар құлық өткенде шалысып бізде келіп, сордың азық тамағына бір ярдам етік деп келеміз. Бек көп адамлар келеділер. Ясауқаларды ялғыз етпейміз. Сорға біраз да осын бір пайдамыз тисін деп, ескерімізбен біреуде айтпай өзіміз ақ үреуімізбен келіп, қазанға ярдам етіп отырамыз. Ялғыз етпейміз, Алла шүкір, көтіре көп адамдар келеді. Келіп басладық Қази ауылынан ескерімізбен Мариям, Медине, Эма, Лена, сөйтіп бір группа болып, оннан Мүсікар, Мадина, Марина, Ира, Айна, одерттенді сөйтіп ясауқа бек дружна болып келеділер.
Құры біз кемейміз, үйкен адамлар да шайын болсын, бауырсан болсын. Өтпек салып, қысыр өтпек, олар да сүйтіп, үйді әзірлеп әкеле болып. Әзірлеп, ясыларынан жіберіп, столға салыңыз деп, сүйтіп, аманат ете берсе, ясылар көтереді сүйініп, абайларға олар да сүйтіп, өмірлері көтеріліп, арғанларында білмей, асыларын ішіп, бетлерін жуып, тағы кетеді мына ісі күнде. Elbette Erkin Halk ауылында мынада үйкен құрылыс басылғаны, ол үйкен қуаныш, ол үйкен сүйініш құрымына ауылдың жашаушыларына тул, ол бәрі мұсылманлар халқына да. Біргелес іске енді де Ноғай халқымыздың алар ясылары, болымлы ясылары қолларынан келген ярдамларын етегіне үйкен сенім бар. Хайырлы сәтке басылансын біздің межітіміз. Бәлі ұлысылар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.